Ассалаумағалейкум аңшылар. Бүгін демалыс. Картишок оқытаймыз. Осындай атылған гильзілер. Осы УПС жетінің көмегімен осылайынан обжим жасаймыз. Жаңағы атылған капсулдерді шығарып тастайтын боламыз. Осындай 5-9 картеш. Осындай сунар порох, тамбовский порох. Осыдан 1/8 и картештен 3/2 қылып салатын боламыз. То есть 32 грамм. Осы оқытайтын боламыз қазір. Қазір осы гильзілерді қалай обжим жасайды, соны көрсететін болам. И жаңағы мына атылған гильзілері, капсулдерді шығарғанын көрсетемін. Осындай бүгінгі ермегіміз деп айтсақ болады. Демалыс күндегі. Қазір дайындап алайық. Обжим кольцомыз мына. Осымен обжим етеміз. И мынаны кигіземіз. Осылайынан осылайынан басқан кезде мына гильзіміз жаңағы обжим жасалынады, и одан кейін мына капсул шығады. Мына капсул шықты. Одан кейін мына гильзіні мына нені кигіземіз да и шығарып аламыз. Неудобно болып тұр қазір. Бір қолымда телефон. Уже дайын гильзі обжим жасалынды и капсул шықты. Осылайынан жасай беретін боламыз. Жаңа гильзі жаңағы атылған. Осылайынан тығып аламыз. Кигіземіз и мынаны саламыз. Қайсы түсіріп тұратын адам болмай тұрмай жерде. Осылайынан басқан кезде капсул шығады. И гильзіміз обжим жасалынды. Осылайынан асықпай отырып жасай береміз. Ешқандай қиындығы жоқ. Күніне 25-30 патрон оқытасаңыз да сізге жеткілікті болады деп. Осындай. Қазір ары қарай жалғастырып мыналарды сығып болам. Содан кейін капсул салған кездегін көрсететін болам қазір. Жаңа капсулдерді шығарып болдық. Қазір енді капсулдерді салатын боламыз. Оған мынаны ауыстырамыз. Гильзаны кигіздік осылайынан и капсулды
бір қолмен жасаған қиындау болып тұр. Мына қолымда телефон. Осылайынан. Осылай жайлап сала бересіздер. Қазір бұл барлығын капсульдеп болам, содан кейін қалғанын көрсететін болам, дауыс қалай болатын. Осылай. 25 гильзін капсульдеп болдым. Қазір бірінші этапта барлығына порох салатын боламыз. Порох 1/8 сунар саламыз. И мынандай меркімен. Осымен толтырып аузына биік салсаңыз 1/5 қылып қоясыз. И толтырып салсаңыз осын кішкене бетінен асырып и 1/8 шығады. Қазір көрсететін болам, қазір онда. Қазір келесі этапта көрсетем қазір. Жаңа капсулдап болдық бәрін. Енді бізге керегі қазір болды капсулдар. Бізге керегі мыналарды алып қоямыз болғыра. Оларда қажет жоқ уже. Бізге мына екі меркімен мына весе керек болады. И порох. Осылай қазір мына порохты осыны жаңа көрсеттім, 1/5 мына меркіден 1/5 осыны былайынан осылай осындай қылып толтырып алсақ, қазір таразға салып көрсетем. Нөл болып тұр қазір. Бір басамыз. Осындай қылып аламыз да мынаған саламыз. Қазір төгіліп кетеді, мен қазір салып болып көрсетем қазір. Порохты салдым ішіне. 1/9 көрсетіп тұр. Кішкене төгіп жүреміз. 1/8. Осы меркімен жоғалап сала берсеңіз, уже 1/8, 1/9. Көп болып кетіп жатса 1/9, кішкене төгіп жүресіз. 1/8 ровно шығады осындай. И осылайынан капсулге салып, гильзге салып, и бұл жаққа қоя береміз осылайынан. Нөлдегі тағы бір басып жібереміз. Ыңғайсыздау болып тұр. Бір осылайынан салып боламыз бәрін. Содан кейін барып тағы да көрсететін болам. Ол кезде уже порохтың бәрін салып болғаннан кейін жаңағы пыш контейнерлерді салатын боламыз. Қазір телефонға түсіріп отқаннан кейін ыңғайсыздау болып тұр. Айыпқа бермаңыздар енді. Осылай қазір бәрін салып болғаннан кейін тағы да бір көрсететін болам. Мына соңғысы 1/8 грамм осындай. Енді қазір деген пыш контейнер салып шығамыз бәріне. Содан кейін барып жаңағы бытырамыз салатын болғамыз. Менде пыш контейнерлері осындай. 32 граммнан 34, қателеспесем 34 или 36 граммға дейін. Осындай бәріне салып шығамыз осылай. Осылай бәріне саламыз. Қазір салып болғаннан кейін тағы да бір көрсететін болам. Порохты бәрі осы 25 гильзге салғанымыз где-то бір 10-15 минут уақыт алды. Пышды салып шығуда бір где-то бір 5 минуттай уақыт алады. И ар жағынан жаңағы дропты салуда где-то 15 минуттай болады, 25-неке.
И одан кейін ары қарай жабуды бастаймыз. Қазір мыналарды салып болғаннан кейін дұрып салған кезде көрсетемін тағы да. Барлығына бір салып шықтық. Пыш контейнер. Енді дропты салатын боламыз. Соңғы дробымызды саламыз қазір. Екі. И одан кейін мынандай меркіміз бар. Осы меркімен бәрін өлшеп шығамыз. Чтобы жылтыша болып жабылу үшін осымен бір келкі болу керек болады. Осы батып тұру керек. Сонда жаңа жылтыша болып әдемі жабылатын болады. Қазір қалғанын көрсететін боламын жаңағы. Енді мұны бізге керек емес. Мына заттар жақта бәріне салып болдық. Қазір дәлшіп жүргенде UPS-ті пайдаланатын боламыз қазір. Осыны мынаған кигіземіз. Алдымен бұл жаңағы гильзаны басқан кезде майысып кетпес үшін. И одан кейін біздің кезекті жұлдызша. Мына бұрынғы атылған кездердің мынандай сызығы болады. Соған мына меркісін қоятын боламыз. Қызба былайынан. Қатты басудың қажеті жоқ. Тек бір басамыз. Осылайынан бір басасыз да и шығарып аласыз. Мына уже басы уже жұлдыз болып тұр. И одан кейін мынандай келесі матрица. Онымен де бір басамыз тек. Қатты басып жіберсеңіз гильзаны майыстырып жібересіз. Сол үшін бір басамыз тек. Уже гильзаның аузы былай уже жабылып қалды. Мынау енді заводской жаңа несі, бұны жаңа қолмен ұстап тұрмасаң қиындау. Мен мынандай токарға жасатып алған. Бұған бұл жаңағы гильзаны майыстырмайды, ровно кіріп тұрады ішіне. И бір үстінен басып жібереміз. И патронымыз осындай болып жабылатын. Заводской сияқты кәдімгідей. Қазір шығарып болып көрсететін тағы да. Міне патронымыз осылай болып жабылды. Заводскойдан ешқандай жері кем емес. Осындай болып оқтай берсеңіз болады. Үй жағдайында әдемі жақсы патрон болып шықты. Бұны бүйтіп мына жаққа қоямыз қазір. Осылай оқтай бересіздер. Дроп пытырамыз өте лас екен. Қазір қалғандарын жауып болғаннан кейін соңында тағы бір түсіріп көрсететін боларымда. Бұнда жаңағы матрицаларды қойып басқан кезде жаңа қатты басып жіберетін болсаңыз, и осындай парташ болып қалатын ондай болып. Жаңағы нені матрицаны қисық қойып, үстіне жаңағыда қисық қойып басатын болсаңыз, осындай бір жиырылып қалатын болады. Сол үшін жаңағыдай күшті қатты баспау керек. Енді мынау атылады бұл гильза, жаңа неге сияды уже. Одан да қатты болып жаңағыдай мыжылып қалуы мүмкін. Сол үшін қатты баспауға тырысасыздар оқтаған кезде. Міне тағы бір партач. Байқамай қатты басып жіберсеңіз осылай болады мына. Гильза майысып кетеді и осыны шықпай қалады. Енді бұны кесіп алып тастаймыз. Қайтадан басқа гильзаге оқтайтын боламыз. Кейде осылай жаңа күшіңізді байқамай қалсаңыз, осылай майыстырып аласыз да гильзаны, содан кейін партат не болып қалады, жарамсыз болып қалады. Осылай арасында болып тұрады сонда 2-3 патрон, пока қолыңызы үйренгенше осындай жағдайлар болып тұрады. Сол үшін жаңағыдай қолды үйретіп алған жақсы.
Міне оқтарымызды оқтап болдық. Барлығы жұлдыз шоу жабылды. Осылай мынаның бәрін жауып болуға где-то бір жарты сағаттай уақыт кетті. Жаңағыдай арасында жаңағыдай қисық жабылғандар 2 патрон болды, 2-ін ауыстырдық гильзілерін. Осылай оқтай берсеңіздер болады, ешқандай қиындығы жоқ. Ең алдымен оқтар алдында қауіпсіздікті сақтағандарыңыз жөн болады. Жаңадан оқтайтын адамдарға айтады. Порох бар, жаңағы капсулы бар, әр жерде шашылып қалмасын. Үй жағдайында оқтаған кезде абай болыңыздар. Жақсы, аманшылықта көріскенше.